арнамыздың жаңалықтар қызметі өз жұмысын одан әрі жалғастырады. Армысыздар, студияда Алмагүл Жеңісқызы және суырда аударма жасайтын әріптесім Самал Жантемір. Елбасының құрметіне орай елордадағы Сарыарқа велотрегінде жеңімпаздар форумы өтті. Салтанатты жиынға келген елде есеп болмады. Мемлекет басшысының жаңа жеңісімен республикамыздың әр өңірінен келген Нұр Отан партиясының мүшелерімен өзге де жұртшылық қуана құттықтауда. Елбасы өзіне сенім артқан жақтастары мен халқына шексіз алғысын білдірді. Кезекке тұрып таң атпастан бала шағасымен келіп дауыс бергісі келген ынтасын мен көрдім. Ол зор сенім. Мұндай әр мемлекетте бола бермейді. Қазақстан өзінің бірлігін, сенімін болашаққа деген, отанына деген, мәңгілік ел құратын, күш қуатын көрсетті. Біз дүние жүзінің алдында тағы да бір өзіміздің демократиялық тұғырымызды, біздің саяси мәдениетімізді көрсеттік. Естеріңізге сала кетейік, бұдан бірер сағат бұрын президенттік сайлаудың алдын ала нәтижелері белгілі болған еді. Орталық сайлау комиссиясы Нұрсұлтан Назарбаевқа сайлаушылардың 97.7% дауыс бергенін мәлімдеді. Тұрғын Сыздықов 1.16% дауыс жинаса, үміткер Әбілғазы Құсайыновты 0.17% дауыс беруші жақтаған. 14 облыстың Астана және Алматы қалаларынан протоколдарды орталық сайлау комиссиясына келіп түсуіне байланысты біз бұл деректерді нақтылайтын боламыз. Бұған заңмен 2 күн берілген. Сайлау туралы заңға сәйкес өткен сайлаудың соңғы нәтижесімен орталық сайлау комиссиясы сайлаудан кейін 7 күн мерзімінен, яғни 2015 жылғы 3 мамырдан кешіктірмей белгілеу тиіс. Ресей президенті Владимир Путин Нұрсұлтан Назарбаевты президент сайлауындағы жеңісімен құттықтады. Жедел хатта дауыс беру қорытындылары Нұрсұлтан Назарбаевтың ел ішіндегі жоғары беделін көрсетті. Сондай-ақ қазақстандықтар мемлекет басшысының елді әлеуметтік экономикалық дамытуға, еуразиялық ықпалдастық үдерістерге белсене қатысуға бағытталған кең ауқымды жұмысын қолдап отырғанын дәлелдеді делінген. Өз сөзінде Владимир Путин екі жақты байланысты одан әрі дамытып, еуразиялық экономикалық одақ аясында өзара іс-қимыл әзір екенің атап өткен. Парламент мәжілісі төрағасының орынбасары Нұр Отан партиясы фракциясының жетекшісі Дариға Назарбаеваның басшылығымен Нұр Отан партиясы фракциясының жиналысы өтті. Оған Қазақстан халқы ассамблеясынан сайланған депутаттар да қатысты. Күн тәртібіне шығарылған мәселе кешегі президент сайлауының алдын ала қорытындылары. Жиында саяси науқанның жоғары деңгейде өткені айтылды. Бұл орта жеңіс, елдің жеңісі, біздің партияның жеңісі деген нұротандықтар сайлау алды науқан кезінде қоғамдық штабтардың жер-жердегі үгіт-насихат жұмыстарын атап өтті. Дариға Назарбаева халықтың сайлаудағы белсенділігі, қоғамдағы саяси сауаттылықтың артуы және елдің бірлік берекесінің көрінісі ретінде қабылдануы тиіс екендігін жеткізді. Впервые в истории нашего независимого государства. Тәуелсіз Қазақстан тарихында тап осындай табысты сайлау бірінші рет өтті деп сеніммен айтуға болады. Саяси дода сондай мамыражай күйде өтті. Ел жұрттың көңілі де ерекше болды. Тарихи таңдау жасаған халық шын мәнінде кімнің кім екенін енді анық аңғартты. Тәуелсіз мемлекеттер достастығының байқаушылар миссиясы 2015 жылдың 26 сәуір күні өткен Қазақстан Республикасы президентінің сайлауы Конституцияға және Қазақстан Республикасындағы сайлау туралы заңға сәйкес өткенін мәлімдеді. ТМД байқаушылар миссиясының басшысы, ТМД атқарушы комитетінің төрағасы, атқарушы хатшысы Сергей Лебедев дауыс беру үдерісі еркін, ашық және демократиялық сайлаудың қағидаттарына сай өткенін атап өтті. Сергей Лебедев жалпы ел үшін тағдыр шешті саяси науқан өткізуде Қазақстаннан үйренеріміз көп деп қорытынды бағасын берді. ТМД атқарушы хатшысы сондай-ақ сайлау комиссияларындағы кезек пен сайлаушылардың белсенділігін есепке ала отырып, келесі саяси науқандарда сайлау бөлімшелерінің санын арттыру туралы ізгі ұсынысын білдірді. Тәуелсіз мемлекеттер достастығы байқаушылар миссиясының өкілдері 3500-нан астам сайлау бөлімшелерінде болып, дауыс беру процесін бақылады. Қазақстан Республикасының үкіметтік органдары мен барлық деңгейдегі сайлау комиссиялары дауыс беру барысында азаматтардың еркін таңдау жасауын қамтамасыз еткен.
Алматы қаласында президент сайлауы барлық заң талаптарына сай өтті. Бұл туралы арнайы ұйымдастырылған баспасөз орталығында халықаралық байқаушылар Грекия Республикасы парламентінің экс-президенті Верон Полидорос және Израильдегі Орталық Азия және Қазақстаннан шыққандардың халықаралық орталығының төрағасы Мордехай Кимигер мәлімдеді. Сайлауға үш кандидат түсіп жатыр. Бұл өте маңызды. Сондай-ақ дауыс беру ашық және жариялы жүруде. Үшінші рет Қазақстан халқы бұл сайлаудың өтетіні туралы мағлұматпен жақсы таныс. Төртіншісі қалада мерекелік көңілгі бірден сезілет. Осы уақытқа дейін төрт сайлау учаскесінде болдым. Оларда барлық заң талаптары сақталған. Мен кешегі күннің өзінде бірнеше учаскеде болып дайындық жұмыстарымен таныстым. Бүгінде бірнешеуін аралап шықтым. Сайлау қалыпты жағдайда өтті. Президент сайлауына аға буын өкілдермен қатар жастардың да қызығушылығы ерекше болды. Болашағына немқұрайлы қарамаған азаматтар сайлау бөлімшелеріне көптеп жиналды. Саяси дода аяқтала салысымен лешала саясаттанушылар, экономистер мен әлеуметтанушылар бас қосып, дауыс беру барысын талқылады. Сарапшылар жыл өткен сайын қазақстандықтардың саяси мәдениеті артып келеді. Оны қазақстандықтардың азаматтық парызын өтеуге деген ықыласынан байқауға болады дейді. Хотелось бы отметить молодежь. Жастардың сайлауға деген қызығушылығын ерекше атап өткім келеді. Өзіммен қатарлас азаматтардың белсенділігі жоғары болды. Кейбір отбасылар балаларын жетектеп келіп, дауыс беріп жатты. Демек жастар өз болашағына немқұрайлы қарамайды деген сөз. Очень высокая и активная явка граждан. Сайлау бөлімшелеріне жиналған халықтың қарасы қалың болды. Көтеріңгі көңіл күймен дауыс берді. Тіпті сол жерде суретке түсіп, мәре сәре. Әлеуметтік желілерде де белсенділік байқалды. Сайлауға қатысты алуан түрлі пікірлер жазылып, суреттер жүктелді. Президенттік сайлау еркін, әділ әрі ашық өтті. Бұл туралы бүгін Қазақстан Республикасының президенті жанындағы орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте сайлауды бақылау жөніндегі Республика қоғамдық комиссия төрағасы Нұрлан Ерімбетов мәлімдеді. Ол қазақстандықтарды ел үшін саяси салмағы зор шарада белсенділік танытқандарына алғысын білдірді. Комиссия төрағасы биыл байқаушылардың саны 10 000-нан асқанын атап өтті. Айта кетейік, орталық коммуникациялар орталығында өткен жиында Ақтөбе, Қарағанды, Жамбыл, Қостанай мен шығыс және оңтүстік өңірлердегі облыстық филиалдар да бейне байланысқа шықты. Елдің бірлігі кешегі сайлауда көрініс тапты. Бірлігі жарасқан Қазақстан жайында халықаралық байқаушылар айтып жатты. Олар балалармен, немерелермен топ болып дауыс беруге келген халықты көрді. Қайран қалып жатты. Қазақстандықтардың саяси науқандағы белсенділігі елдің өз болашағына бейжай қарамайтындығын көрсетті. Өз елімізде тарихи таңдауға орай 300 адам бейнелеген қанат белгі. Сәуірдің 27-сіне қараған түні сағат тілі 12-ні көрсеткен сәтте Астанадағы Қазмедиа орталығына жиналған жұртшылық осындай ерекше флешмоб өткізді. Президенттік сайлау қорытындысын есті, бөркін аспанға атқан қатысушылардың ортақ қолдауы шат-шадыман мерекеге ұласты. Толқуға толы тарихи таңдауға орай ақжейде киіп ағадал ниет білдірген жастардың қарасы қалың. Беделді бақ өкілдері флешмобты бастап, ұстанымынық сайлаушылар бірауыздан қостай кетті. Себебі қазақстандықтардың саяси науқанға деген азаматтық ұстанымы нық болды. Бұл шадыман шаттықтың, шексіз қуаныштың көрінісі. Сайлаудың басынан бастап соңына дейін белсенділік танытқан жастар осылайша керемет әсерлермен бөлісіп жатыр. Шынында да бұл дана халықтың дара таңдауы. Бұл керемет іс-шара деп ойлаймын. Бұнда Қазмедиа орталығының серіктестері және де қазконтент бірігіп 300-ге жуық адам өзіміздің саяси көзқарасымызды көрсетіп отырмыз. Жаңа қанат белгісін ұйымдастырудың өзі бұл біздің бір еліміздің саясатына деген қызығушылығымызды білдіреді деп ойлаймын. Сайлау науқанын бастан аяқ назарда ұстап, шынайы ақпарат тарата білген журналистер үшін бұл саяси дода көптен күткен мереке іспетті. Ақ сөйлеп анығын жеткізді, әрі сана сарабына салар деректің бірінде мүлт жіберген жоқ. Хал өзінің таңдауын жасады, және журналистер бұл жұтпай ақпаратты бере білді. Халық пен саяси сайлау атты үрдістің арасында көпір іспеттес бола болды. Және тек қана бола білмей, арнайы өзінің белгісі ретінде заманауи бір тенденцияның көрінісін өзгелерге көрсете білді. Экситполдың сайлау мәліметтерін жұртқа сүйіншілей жеткізіп, жүрегі қуаныштан толқыған халық қалаулылары мен қоғам қайраткерлері де елбасының кезекті жеңісін бүкіл елдің абыройына балады. Бұл әрбір азамат үшін көптен күткен тарихи сәт болды. Рымбек Хабиден, Ержан Рахманбердиев, Астанадан.
Ал Қазақстан Республикасы президенті жанындағы саяси зерттеулер институты сарапшыларының айтуынша, дауыс берушілердің 95,11%-ның сайлау бөлімшілеріне барып дауыс беруі қазіргі саяси жүйенің тұрақтылығының дәлелі. Цифры, которые озвучила Юлия Кучинская, говорят... Сайлау қорытындысы бойынша кетірілген мәліметтер Нұрсұлтан Назарбаевтың барша қазақстандықтардың қолдауына ие болғанын көрсетті. Қазақстандықтар өз президентіне сенет, және оның сайлау алды бағдарламасында айтқан жоспарларын қолдауға әзір. Эти президентские выборы стали историческими, потому что я... Бұл президент сайлауы тарихта қалады. Себеп сайлаушылардың белсенділігі олардың саналы түрде таңдау жасаған көрсетеді. Бұл қоғамның даму көрсеткіші. Дауыс беру қорытындысына келсек, мемлекет басшысының жүргізген саясаты мен реформалары тағы да қолдау тапты деуге болады. Сондай-ақ шетелдіктер тарапынан да жақсы пікірлер айтылуда. Бұл мемлекет басшысының саясаты халықаралық деңгейде қолдауға ие болғанының көрсеткіші. Сайлау халқымыздың ауыз біршілігін, жастардың ерік жігерін тағы бір мәрте дәлелдет. Аса жауапты кезеңде жұдырықтай жұмылып, мемлекет тізгінін ел басыға берген ел болашағына сенімді. Сайлаудың алдын ала қорытындысын естіген маңғыстаулық жастар қуаныштарымен бөлісіп жатыр. Ел басының жеңісі жария етілген соң жасасын Қазақстан деп ұрандатқан мыңдаған жас Астана алаңына жиналдым. Одан соң қала көшелерін автошерумен аралап шықтым. Бүгінгі буын өкілдері халықтың дұрыс таңдау жасағанына бек сенімді. Ел қолға алынған ауқымды реформаларды одан әрі жалғастырып, Қазақстанда кемел келешекке бастайды. Біз жастар осы істерге бас болуға дайынбыз, дейді форумға қатысушылар. Елбасымыздың елдікте ерлік сияқты сын сағатта танылады деген керемет сөзі бар. Бүгін міне қазақ елі осынау сын сағаттан сүрінбей өтіп, өзінің елдігін сақтап, төрткүл әлемге бірлігі жарасқан, ынтымағы жарасқан, берекелі ел екенін тағы да бір мәрте жариялады. 97% деген бұл аз емес. Демек, бүкіл Қазақстанның жүрегі бір соғады, тынысы бір деп шығады. Елбасымыз жастарды әрқашанда қолдайтынын білеміз. Сондықтан елбасымен жаңа жеңістерге жетеміз деген сенімдемін. Өткен түні 2000-нан астам тараздық тұрғын орталық достық алаңына шықты. Олар мемлекеттік мекеме қызметкерлері, зиялы қауым өкілдері, жастар, өндіріс орындарының жұмысшылары. Барлығы сайлаудың алдын ала қорытындысын есту үшін жиылды. Алдын ала санақ бойынша Нұрсұлтан Назарбаев көш бастады. Аталған жеңістің құрметіне арнайы концерт қойылды. Өзім елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа отбасымен бірге дауыс бердім. Себебі біз ертеңгі күнімізге сенімділік, болашағымызға деген бақыт, экономикалық тұрақтылық, саяси тұрақтылық ол тек қана елбасымен бірге. Бейбітшілік те, ынтымақ та болашағымды елбасымен бірге деп есептеймін. Сондықтан да бүгінгі мереке, бүгінгі қуаныш, бүгінгі жеңіс ол нағыз жеңіс, ол қазақ халқының жеңісі деп ойлаймын. Президент сайлауының алдын ала қорытындысына сәйкес, ел басының жеңісін павлодарлық жастар зор қуанышпен қарсы алды. Керекудің орталық алаңына мыңнан аса адам жиналды. Олар үлкен экран арқылы естіген жаңалықтарын өзара бөлісіп, қуанышқа бөленді. Жастар ел көк байрағының түсі бейнеленген 300 әуе шарын көкке жіберді. Сонымен қатар орталық көшелерде безендірілген авто-мото шеру ұйымдастырылды. Біздің павлодар өңірінің барлық жастары осы сайлауға барып өз дауыстарын берген болатын. Және де біздің президентіміздің, яғни Нұрсұлтан Назарбаевты шын жүректен осы жеңіспен құттықтаймын. Барлығымыз өте қуаныштымыз. Бүгін павлодар орталық алаңына келіп отырмыз. Елбасының жеңіске жеткенге өте қуаныштымыз. Барлық Қазақстанның жастары Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевты қолдайды. Шымкент жастары да сайлауға байланысты арнайы флешмоб ұйымдастырды. Күн ортасынан ауған шақта өткен шараға 2000-нан астам қала тұрғыны қатысты. Тәуелсіздік саябағына жиналған оңтүстік жұрты дүбірлі додада алдын ала болжам бойынша қазіргі мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың қос қарсыласынан айқын көрсеткішпен басым түсіп, жеңіске жеткенін 24 кезет арнасынан естіп білдім. Бұл жеңісті қазақ халқының жеңісі деп ұрандатты. Әрдайым ынтымағымен ерекшеленетін күнгейліктер Қазақстанның болашағының жарқын, кемелді боларына сенімді. Еліміздің жаңа президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев 97,5%-нан үлкен жеңіспенен қорытындылады мына сайлауды. Бұл енді бүкіл қазақ халқының, Қазақстан халқының қуанышы, қазақ халқының күткені болу керек, сол үміті ақталды деп мен ойлаймын. Мына бүгінгі алаңда жиналған жастардың санында шек жоқ. Және де жастар бүгінгі еліміздің айтулы оқиғаларының бірі, яғни сайлауда елбасымыздың жеңіске жеткенін естіп, үлкен аса қуаныш тауып жатыр. Елбасымыздың жеңісі ол бүкіл еліміздің жастардың жеңісі деп есептеймін.
Әзірге айтарымыз осы, басты ақпараттық арнадан алыстамаңыздар.